Алақандай ауылда әкім сайлауы айқайға ұласты. Маңғыстау облысы Басқұдық ауылында 4-ші маусым күні ауыл әкімін сайлау науқаны өткен. Ауыл басшылығына 3 кандидат түсіп, дауыс жинаған. Нәтижесінде алдын ала сайлау қорытындысына кейбір тұрғындар келіспеушілік білдіріп, ауыл әкімдігі ғимаратының алдына жиналды. Басқұдықта 4-ші маусым күні ауыл әкімін сайлау өтті. Дауыс берушілер үшін барлығы 8 дауыс беру учаскесі жұмыс жасады. Сайлау науқаны әдеттегідей сағат таңғы 7-де басталып, кешкі 8-де аяқталады. Нәтижесінде 3 кандидаттың біреуін жақтаушылар сайлаудың алдын ала қорытындысымен келіспей, науқан әділетсіз өтті. Дауыс ұрланды деп шағым айтты. Әкімшілік ғимаратының алдына келгендердің дені кандидат Асылжан Шәуеновтың жақтаушылары. Таңертең 6-дан бастап 30 сөзді санап отыр, кірген дауыс берген адам санап отыр, қадағалап отыр. Қадағалап отырғанда 93 адам санаған. Кейін сайлау бітіп, қорытынды шығарған кезде 230 адам шығарған, комиссия мүшелері. 230 деп. Соның 176-сы Нұрәліге берген. 48-ін мысалы кімге беріп отыр? Шәуеновке беріп отыр. Енді бұл әділдік қой. Содан кейін бір айтарым, мына комиссия мүшелері отыр ғой, бәрі әкімшілік адамдары отыр. Халықтың адамы жоқ. Сайлауға түсіп отқан адам әкімшіліктің адамы. Мен ол білмеймін, сол өзінің адам қолдай шығады деп ойлаймын біз. Халыққа ешқандай важность берген жоқ. Сонда мына дауыс ұрлаушылық, сосын бір неден екінші неге алып салған адамдар көп болды. Бәрі видеоизоляциясы бәрі дайын. Біздердің көңіліміз толған жоқ. Біздерге өте кедергі жасады. Және дауыстарды ұрлады. Біздің санақ бойынша 85 дауыс болу керек еді. Саналған кезде 105 болды. 20 дауысты қайдан қосқан? Және де маған санатқан жоқ. Қарсылас үміткердің несін санатқан жоқ. Птичкасын көрсеткен жоқ. Сайлау әділетсіз өтті дегендер қолымызда барлық дәлелдер мен дәйектер бар деп отыр. Науқан соңында кандидаттың сенімді өкілдері сайлау комиссиясына барып шағым түсірген. Дауыс санағанда камерада бар. Бай, 1, 2, 3, 4 деп санайды да, 30, 47-ден кейін бе, ар жағы новый пачка. Кәдімгі ашық санағандай сондай дәлел бар. Үш кандидаттың бірі Нұрали Жумаев. Кандидатқа сенімді өкіл ретінде тіркелгендер біздің де айтарымыз бар деп редакциямызға хабарласты. Олар қандай да бір заң бұзушылық байқамағандарын айтты. Ящикті ашып, бюллетендерді санағанда түгел заты бар, менде видеода ешқандай заң бұзушылық көрген жоқпын. Білмеймін, мен жаңа кісілердің қандай заң бұзушылық көргенін ол жерде не айтып отқандарын. Менің сайлау учаскімде 52-ге 38 болды. 38 дауыс жаңа Асылжан деген жігіт, 52 дауыс Нұралы деген жігіт алды. Екі дауыс, не, жарамсыз бюллеттен екі дауыс болып қалды. Қалған жаңа үшінші үміткерге ешқандай дауыс берілген жоқ. Адамдар келген енді бәрін бірдей санап отыруға, оның былай-былай кіріп шығатынымыз бар, су ішетініміз бар, жаңа қажеттілік дәретханаға баратынымыз бар. Оған енді адам бәрін біртіндеп санауға уақыт болған жоқ. Сайлау комиссиясымен сұхбаттасу мүмкін болмады. Нәтижесінде сайлауға сенімсіздік танытқандар аудан әкімімен кездесуге барды. Ержан Күмісқалиев тұрғындарды қабылдап, әкімдіктің сайлау науқанына араласуына бірде бір құзыреттілігі жоқ екенін айтып түсіндірді. Кеше адамдар арыз түсірді. Енді сол арыз разбирательствоға қарайды. Сол кезде шақырады арыз берген адамды. Сол кезде егер де дәлел болмаса басқа материал болса, келіп сол жерде көрсетесіз. Сосын сол жерде шешім қабылданды. Жарайды. Сол күту керек. Арыз жазылды. Дауыс берушілерге шағымның нәтижесін күтпестен басқа амал жоқ сыңайлы. Айта кетейік, Басқұдық ауылы бойынша 16 мыңнан аса дауыс беруші тіркелген. Алайда сайлау кезінде мыңнан аса тұрғын қатысқан. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.